Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбын ребусты шешу арқылы көмекші сөзбен тауып көрейік. Ребусты бірге шешейік. Жарайсың. Біздің ребусымыздан слайд сөзі шықты. Яғни слайд дегеніміз ол презентация беттері болып табылады. Яғни бүгінгі сабағымыздың тақырыбы презентацияларға арналған ақпарат. Сабақта үйренеміз презентацияларға арналған ақпаратты және браузер құралдарын қолдануды. Тақырыпқа байланысты сөздікті дәптерімізге жазып алайық. Оқушылар, презентация дегеніміз таныстырым, баяндама, жобаны есепті беруді қорғау, жұмыс жоспарын көрсету және дайын ақпаратты бөлісу болып табылады. Презентацияны біз компьютерде PowerPoint бағдарламасында жасайтын боламыз. PowerPoint бағдарламасын іске қосу үшін мына алгоритмдерді жасау керек. Яғни бас мәзірге барамыз. Бас мәзірден барлық бағдарламалар бөліміне өтеміз. Барлық бағдарламалар бөлімінен Microsoft Office бумасын таңдаймыз. Microsoft Office бумасынан PowerPoint бағдарламасын таңдап, тінтуерді 2 рет шерту арқылы ашатын боламыз. Презентацияға қажетті ақпаратты біз компьютерден және интернеттен ала аламыз. Презентацияға қажетті ақпаратты компьютерден алу үшін бас мәзірге өтіп, найти батырмасы арқылы керекті ақпараттың атын, яғни тақырыбын жазсақ жеткілікті. Сонымен қатар, қажетті ақпарат компьютерімізде сақталмаған болса, оны біз интернеттен алсақ болады. Браузер дегеніміз интернеттегі веб парақшаларды, мәліметтерді оқуға және іздеуге арналған программа болып табылады. Яғни интернетте қажетті ақпаратты осы браузер арқылы іздейтін боламыз. Сонымен қатар оқушылар браузерде біздің күнделікті өмірде кітап оқыған кезде қажетті бетті белгілеу үшін оған бет белгі қойып кетеміз. Дәл сол сияқты браузерде де керекті сайтымызды қайта көру үшін, яғни сілтеме қою үшін бет белгі қоя аламыз. Бет белгі браузерде мынандай тұрғыда көрсетіледі. Яғни бұл жерде бізде визуальный закладки және электронды журналдың закладкалары қойылған, яғни бет белгілері қойылған. Жалпы оқушылар браузердегі бет белгілер арқылы жиі қолданылатын ақпараттар мен сайттарға сілтемелер қоса аламыз. Бет белгі қою үшін браузердің сол жақ жоғарғы жағындағы 3 нүктеге басамыз. Немесе перне тақтадан Ctrl+D батырмасын бірдей бассақ жеткілікті. 3 нүктеге басқаннан кейін алдымызға мынандай қосымша шығады. Қосымшадан закладки деген жерге басамыз. Келесі терезе. Бұл терезеде добавить закладки, яғни бет белгі орнатуды басамыз. Сонымен қатар бұл 3 белгі арқылы біз браузерде бұрын қараған сайттарымызды тарихын көре аламыз. Ол үшін осы 3 белгіні басып, шыққан терезеде история бөліміне өтсек жеткілікті. Немесе перне тақтадан Ctrl+H батырмасын бассақ жеткілікті. Сонымен қатар компьютерге жүктеген файлдарымызды браузерден де көрсек болады. Ол үшін осы 3 нүктеде орналасқан загрузки бөліміне өтсек жеткілікті. Немесе перне тақтадан Ctrl+G батырмасын бассақ болады. Тапсырма: сұрақтарға жазбаша жауап беріңіз. Жарайсың. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.